16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Армансыз адам болмайды. Ал Аллаға алақан жайып сұраған пендесінің қолын бос қайтаруға Құдай ұялады. Дегенмен Алла сіздің арманыңызды орындасын десеңіз, алдымен сіз Алланың айтқанын орындаңыз. Олай болса, дұға тілектерін қабыл болатын орны мен уақыты, шарттары мен әдептері қандай? Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде маңызды мәселе. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы арманыңыз орындалсын десеңіз деп аталады. Студиямыздың бүгінгі қонақтары Алматы облысы Қарасай ауданының бас имамы Ринат Сейітқалиұлы және Нұр Мұбарак Египет Ислам Мәдениет университетінің ұстазы Нұрлан Сейітмаматов. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Студиямызға қош келдіңіздер. Қош көрдік. Ал енді әуелі сөзімізді бастамас бұрын, тақырып өте маңызды, құрметтелі көрермендер, мен баршаңыздан қолдарыңызға қағаз қалам алуларыңызды өтінемін. Себебі армансыз адам болмайды. Адамда қабыл болмай жүрген тілек осы отырған барлық пенденің жүрегінде болады. Ол неге қабыл болмайды? Қабыл болу керек болатын болса, Алладан қалай сұраймыз? Оның қандай ең дұғаның қабыл болатын қандай уақыттары бар? Аллашқа осы алдағы бір сағат уақытын осының бәрі талқыға түсетін болады. Олай болса, қағаз қаламдарыңызды дайындап жазуға дайын отырыңыздар дейміз. Алғашқы сұрақты реке өзіңізден бастайық. Енді айтып отырмыз, армансыз адам болмайды. Алла адамның әлгі қиялында шек жоқ. Осы Алладан дұға тілеудің, Алладан тілек тілеудің шариғаттағы маңызынан бастасақ алдымен. Қаншалықты маңызды бұл? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله حرمت جاك أستاذ خاطر كرر من در يا تقرب بتي مانغز ده كيريك جاي أرمان سادم بوما دوي إن هر أدم نع أرمانه ونن ورتاسنا سوژه در جاك دايغا تانمنا تربيس نبايدان استوات مثال خراسانس كيشانا ويتكن تقول صدق وكم دين أرمانت алдыңа бұның арман етті және. Алаш ордашылар, 90-дағы ата-баба, қауымы Бөгенбай мысалы, Абылай хандар кезінде. Кенесарының арманында сол еді. Осы армандар асқақ биік болды. Кейін келе, тіпті кішкентай есбілген баладан сұрасаң, оның өзінің арманы бар. Өзінің несіне байланысты, танымына байланысты. Әр адамның арманы болады да. Кейде армандар орындамаған сияқты көрінеді. Бірақ Алла тағала бар арманды орындайды. Мәселе сол арманды кімнен қалай сұраймыз ғой, тақырып. Жаңа өзіңіз айтпақшы, қазақта мақал бар, көңіл жүрікпе, көңілден жүрікпе дейді. Адамның негізі көңілі өте жүрік болады. Қиялы, ойы, санасы кете бере шарлапшы, оған шек болмайды да. Және маңайына байланысты оның қиялды арманды өзгеріп отыруы мүмкін. Бірақ енді бізге бұны үйрететін нәрсе ол әрине шариғат, Алланың діні. Кімнен қалай сұрау керек екен? Ыбырай атамыздың өлеңі қалай басталды білесіздер? Бір Аллаға сыйынып кел балалар оқылық. Яғни сыйын деген не? Тілеу. Бірінші Алладан бастап сұрап отыр да. Абай атамыз қанша өлеңдерін солай нұсқап кетті. Одан бөлек жаңа Бұхар жаудың да жаңағы біріншілік тілеңіз деп тұр да өзі. Не деп тұр? Бір Аллаға жаз басқа. Қарасаң біздің иманды көзі көкірегі атамыздың бәрін істеген Алланы нұсқап тұр деп айтқаны меңзеп тұр. Яғни бірінші біз тек қана кімнен сұраймыз? Осы әлемнің иесі, осы жаратылыстың иесі, бәріміз жоқтан бар жаратқан, төрт негізгі ғаза алмастырып тұрған, қаласы суық қалады, қаласы ыстық қалады деген сияқты құдірет күшті мәңгі тірі, мәңгі өлмейтін Алладан сұраймыз да. Сол кезде барып иншалла біздің дұғамыз қабыл болады. Өйткені Алла тағала қиын ештеңе жоқ. Қазақ оны не деп айтады? Құдайсыз құрайдасын байып деген. Ол үлкен мына жерде терең иман және сенім мәселесі жатыр да ол. Яғни сол сияқты әр арманның орындалуы тікелей Алладан болады да. Өйткені не деп айтты? Аллаға сенген құстай ұшады, адамға сенген мұрттай ұшады деген нәрсе. Осының бәрінде бізде үлкен шариғи тәрбие жатыр. Бәрекелді. Сахаба Урва ибн Зубайр деген кісі айтқан екен да,
Мен анығында дейді, Алладан сұраған кезде тіпті жанұяма тұзды да сұраймын деп айтқан екен да. Соншалықты маңызды нәрсе, тіпті кішкентай нәрседен бастап, кейбір кісілер ойлауы мүмкін, бақыт сұраймыз, бақыттың ішінде бәрі бар ғой деген сияқты жаңа. Тұздан бастап, үлкен басында қайғы қасіретке дейінгі бүкіл жаңа балашаға бәрінде тек қана Алладан сұрау керек, осындай ұлы құлшылық дейсіз ғой. Бәрекелді. Енді Нұрлан мырза, Әбубәкір Кердері бабамыздың керемет сөзі бар екен. Байлық сұрасаң Құдайдан, харам қоспа кәсіпке дейді. Яғни, Алладан өзі сұрайтын дұған қабыл болу үшін ар жағында харам болмау керек дегенді мензеп тұр ғой енді ол кісі. Кәсібіңде харам болмау керек және дұғаңды неған кезде де харам болмау керек, іскен асың адал болу керек мензеп тұр ғой енді. Сондықтан да жалпы осы дұға тілектің қабыл болуының әдебі мен шарттары туралы, мысалы адам тілек тілегісі келеді, мысалы бір адам неден бастау керек? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті жамағат, құрметті көрермен. Жалпы дінімізде, ислам дінінде тілек тілеудің, дұға тілеудің маңызы өте зор. Құран кәрімде Алла тағала Бақара сүресінде айтады: «Ва иза саалака ибади анни фа инни қариб». «Ва Мұхаммед, егер сенен мен жайында сұраса, мен жақынмын» деп айт дейді Алла тағала. «Уджибу дауата дааи иза дааани», егер сұрасаңдар, менен тілесеңдер, әлбетте мен жауап беремін дейді Алла тағала. «Фәлиястаджибули», сондықтан маған жауап берсін менің құлдарым. «Валиумину би», маған айқын, күмәнсіз сенсін, илансын. «Лааллахум яршудун», мүмкін олар тура жолға түсер дейді Алла тағала. Енді мұсылман адам баласы әрбір өмірінің әрбір сәтін, әрбір уақытын сол Алла тағаламен тікелей байланыстыру керек. Өйткені Алла тағала сіз бен бізді жоқтан бар етіп осы өмірге келтірді, тән берді, көретін көз берді, жан берді сіз бен бізге, сансыз нығметтерге бөледі Алла тағала. Сол нығметтердің иесі Алла тағала, сол ғана Алла тағала ғана лайық сұралуға, тек тілеуге, жәрдем беруге. Енді дұға деген сөздің әуел мағынасына тоқталып өтейік, тілдік жаңа мағынасына. Дұға деген сөз араб тілінде шақыру, тілеу деген мағынаны білдіреді араб тіліне аударған кезде. Тілеу, дұға, тілек дінімізде, шариғатымызда тек қана бір Алладан ғана тіленеді, сұралады. «Ғафир» деген сүре бар Құранда Алла тағала. Алланың 99 есімдерінің бірімен аталған. Сол сүреде айтады Алла тағала: «Уқала раббукум удууни астаджиб лакум». Раббыларың былай деп айтты: «Менен тілеңдер, менен сұраңдар, сендердің сұрағандарыңа жауап беремін» дейді Алла тағала айтады. Сондықтан әрбір мұсылман адам осы дұғаны, жалпы қажетін, мұң мұқтажын тек Алладан ғана сұрау керек. Енді дұғаның қабыл болу шарттары мен әдептеріне тоқталар болсақ, бірінші шарты дұғаның ықласпен орындалу керек. Шын жүректің төрінен орындалу керек ол. Ойыңыз бен жүрегіңіз бір жерден тоғысу керек, бір жерден шығу керек. Шын жүрегіңіз бен, шын ықласыңыз бен сұрауыңыз керек. Екінші шарты дәретті болу керек дейді ғұламалар. Бой дәрет, ғұсыл дәреті болу керек. Одан кейін жаңағы бой дәреті болу керек, жалпы тазалық, жан тазалығы дейміз ғой, тән тазалығы болу керек. Сосын үшінші әдебі, үшінші шарты қыблаға бағытталып оқылу дейді, дұға тілеу дейді. Сосын Алла тағалаға мақтау айту дейді бірінші. Алла тағалаға мақтау айтып, дұғаны бастаған кезде қолыңыз жайып Аллаға мақтау мадақ айтыңыз. Сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға салауаттар мен сәлемдер жолдаңыз. Сосын Алладан кешірім сұраңыз дейді күнәларыңызға. Бірінші Алладан кешірім сұраңыз. Мысалы пайғамбарымыз айтқандай: «Астағфируллахил азим, аллази ла илаха илля хуа аль-хайюл қайюм ва атубу илейх». Сондай мәңгі тірі болған, мәңгі басқарушы, ұлы болған аса құдіретті Алла тағаладан кешірім сұраймын және оған тәубе етемін деп солай кешірім сұраудан бастаңыз дейді. Өйткені сіз бен біз қаншама ертелі кеш көзімізбен, тілімізбен, ойымызбен, қолымызбен, аяғымызбен әртүрлі күнә қателер жасаймыз. Сондықтан сол кешірімді болған, аса ғаффар, ғафур есім сипаттарға ие болған Алла тағаладан кешірім сұрауға сіз бен біз мұқтажбыз. Сол қажетімізді, мұң мұқтажымызды сұраудан алдын әуелі кешірім сұраудан бастау керек екен.
әдемі бір үлгісін, әдемі бір үлгісін Алла Тағала Құранда Ибрахим пайғамбардың дұғасын келтіреді үлгіретінде бізге. Сонда Ибрахим алейхиссалам айтады, дұға тілеп, Роббана ғфирли вәли валидайя вәлил муъминина яума яқумул хисаб. Сонда Ибрахим алейхиссалам бірінші өзінің күнәсін кешірім сұрады, екінші ата-анасына кешірім сұрады. Сізбен бізді мәпелеп, тәрбиелеп осы дүниеге келуімізге себепкер болған ата-анамызға кешірім сұрау әрбір перзенттің, әрбір жаңағы ұрпақтың міндеті, борышы болып табылады. Вәли валидайя ата-анамның күнәларын кешіре гөр, және валил муъминина яума яқумул хисаб, және барша мүмін мұсылмандардың күнә қателерін кешіре гөр деп осылай дұға тілеген, және сізбен бізге де осы жолды көрсетіп берген. Бәрекелді. Осындай бірнеше әдептері бар. Иә, бәрекелді. Тағы да қазір бағдарламаның барысында тағы да оны толықтыра жатармыз. Енді әлгі Әбубәкір Кердері бабамыздың мынандай тамаша тағы бір өлеңі бар екен. Екі жақсы бас қосса, ізін аңдып өш болмас. Ерте бітсе мал перзен, Тәңірі берсе кеш болмас, Құдайдан дұрыс тілесе дейді. Құдайдан дұрыс тілесең, өз еш нәрсе кешікпейді. Алла Тағала өз ерте береді, жеткізеді дейді ғой әлгі Ыбырай атамыздың тілегенің алдынан іздемей ақ табылар дегендей. Енді мынандай нәрсені жиі кездесеміз реке халық арасында, ел арасында. Енді Құдайдан сұрап жатырмыз ғой, бірақ бермей жатыр ғой дейтін адамдар көп. Қандай жағдайда тілектер қабыл болмай қалуы мүмкін? Және қабыл болмай қалса, не үшін қабыл болмай қалады? Мысалға оның қандай даналықтары бар, немесе қандай нәрселер себеп болады соның қабыл болмай қалуына? Жаңағы өмірде мысал ретінде бір адам бір кісіден бірден сұрауға барса, дайындалып барады да. Сөздерін ұйқастырып барады. Сосын образға кіреді деген сияқты ғой. Алладан сұрайтын кезде арнайы сөз дайындалмайды, өйткені жүрекпен шығу керек те. Бір әдемі ақынның сөзі бар ғой. Адамдарға ұйқасын айтқанын айт, Аллаға ықыласын айтқанын айт дейді жаңа. Көрдіңіз бе? Одан кейін енді тілек деген нәрсе айтқанда тілмен етілетін нәрсе ғой, талдасақ. Ауыздан шығатын сөзде ол. Бірақ ол үшін ауызға кіретін бүкіл зат анал болу керек те. Ай, бәрекелді. Көрдіңіз бе? Бәрекелді. Өйткені пайғамбарымыз айтты, бір кісі дейді, жаңа дұға тілеп отыр, дұғасы қабыл емес дейді. Ол не үшін қабыл емес дейді? Оның ішкені арам болса дейді. Жегені арам болса, кигені адал болмаса, ұрлық киім басқа болса деген сияқты. Немесе шошқаның терісінен киімдер киген болса, ол не? Ол дұғаға тікелей әсер етеді де. Екінші адамдардың бір қателесетіні, асықтырса айтты. Дұғаның жауабын бірден бір көргісі келеді. Дұғаның тағы бір анықтамасы бар, ол құлшылық дейді. Мысалы, намаз құлшылық қой. Біз бұйырса намаздың сауабын қашан көреміз? Ертең ақыретте көреміз де. Енді бізде шариғатта былай үйретеді мұсылмандарды. Дұға жасасаң, ешқашан ұтылмайсың, банкрот жоқ деп айтқанда. Алла Тағала дұғаның жауабын бірден береді. Не болмаса қияметке сақтап қояды, не бір үлкен қатерден сақтайды. Кейде болады, адам көп дұға тілейді, дұғасы қабыл емес. Бірақ бір жол апатынан аман қалды да ол. Сол дұғаның жауабы. Өйткені біздің дінде кездейсоқ деген нәрсе жоқ та, бәрі Алланың қалауымен болады да. Біз неғұрлым көп Құдайдан сұрай береміз, Алла бізге иншалла өзінің несін, мархабатын, рахматын төге береді да жаңағы. Енді мына жерде мынандай нәрсе бар. Мен ылғи айтамын, мен халық көрсе айтатын шығар, осы мысалы айта береді. Мен өзім басынан болған оқиға ғой. Алдыңғы жылғы Рамазан айында бір әйел адам келді бізге. Осы ауызды жыр күтіп отырғанбыз, қатты жылап жаңағы не болды десем, 10-шы класс бітіретін баласы бар екен, соны мектептің жанында машинаға қағып кетті. Енді ол қайда? Реанимацияда жатыр. Мына жерде қараңыздар, реанимацияда жатқан адамды енді кім құтқарады? Тек қана Аллада ол. Өйткені тоқтады. Врачтар айтты, біз дәрменсіз деді. Жүрек тоқтады. Тоқтапты, аппаратта тұр ол кісі. Сосын мешітке келеді. Өйткені мешіт құлшылық үйі. Жаңағы қазақ айтпақшы, Аллаға бір табан жақындандырып отырады, дәретпен отырады жаңағы. Дұғасы қабыл, харам жемейтін. Жүгіріп келді. Енді имамдардың бұл жерде функциясы қандай? Мен ана кісіге былай айттым, мен Алла маған салған көк үйіме. Сіз дедім, ана бала кімдікі дедім. Осы дейді, бала менікі дейді. Енді кімнің дұғасы шынай шығады деймін. Мен мысалы баланы танымаймын ғой, мен рас қой. Мен шарттарын білемін дедім, бірақ мен ықыласпен шыққаным мүмкін, мойындау керек те. Сосын жаңағы кісіге айттым, бірінші дәрет алыңыз дедім де. Дәрет алып келді. Сосын жаңағы не сияқты, мысалы біз бір кісіден бірден сұрайтын кезде кішкене мақтап аламыз да. Бұл мысал ретінде айтып отырмын да. Алланың иә, ана жерде Аллаға мақтауың жаңағы білетін өзің жүректен шыққан айт дедім да жаңағы. Өйткені бүкіл тілді ұлтты жаратқан Алла ғой, түсіне береді де, түсінесіз бе? Арнайы арабша, өйткені не айтып тұрғанын білу керек те. Сосын әйелдік бөлме барып дедім де, қолыңызды жайып құбыладан ұзақ Алланы тілеңіз дедім. Енді анасы ғой, жылап тұрып тіледі, ұзақ тіледі, түсінесіз бе? Алла дұғасын қабыл етті, бала аман қалды да. Оның құдіреті сол
анамыз үш күннен келіп тұрған, дұға жасап жатқанда жүрегі ашылған ғой, мен дейді намаз бастасам бола ма дейді. Көрдіңіз бе? Сондықтан дұға тілейтін кезде жаңа шарттан айтып өтті, қайталамай қойын, бірақ ықылас керек, одан бір жаңа адалдық, сенім керек те ешқандай. Алла өзі бізге уәде берді ғой. Адамның жайған қолын дейді, бос қайтаруға ұяламын деген. Бәрекелді. Ең ұят иесі Алла Тағала. Мысалы, мына қайыр сұрап, көмек сұрап келгенде қолын жайып кетеді адамдар ше. Қол деген сол түсінік нәрсе ғой. Жүрегінде иман бар адам оның қолын қайтаруға ұялады негізінде ше. Адамның өзі де. Айтып бір 5-10 дейін ұстатып жібереді. Иә. Бірақ Алла өзі жаратқан құлын дұғасын әлбетте қабыл етеді деп көрдіңіз бе? Сондықтан ешқандай күмән болмау керек. Тамаша, бәрекелді. Бір сахаба айтады да, бір күні пайғамбарымызды, жа сөзіңізге тұздық болсын деп жатырмын ғой. Пайғамбарымыз бір кісіні көріп қалды дейді. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, Аллаға мадақ айтпай, салауат айтпай дұға бастап жатыр еді пайғамбарымыз. Мынау асығыс, мынау асығыстық істеді деп айтты. Кейін шақырып алды да айтты дейді. Кім де кім дұға қылатын болса, Алладан бірдеңке сұрайтын болса, Аллаға мадақ айтпай, пайғамбарға салауат айтпай дұға жасамасын деп айтты дейді. Сол кезде кім де кім мадақ айтып Аллаға, жаңа өзіңіз айтқандай, салауат айтып бастаса дейді дұғаны, одан кейін Аллаға кез келген нәрселерін сұраңдар Аллаға деп тұрды қабыл. Тағы бірден қоса кетсең, ұнаған нәрсе ғой. Мешіт болсаң енді әртүрлі адам көресің. Сосын өткенде бір ел айтты келді. Қыздар ауруханада жатыр екен, қатты ауырып. Сен дұға сұрап келіп жатыр да. Сосын андай адамдар келді жаңағы, жолымды ашып берші басқа деген сияқты дұға сұрап келеді. Сосын халық көріп алсын, мен айттым, имамдарда ондай қасиет жоқ деймін. Егер имамдарда сондай қабілет болса, онда мен әкемнің жолын ашып бір жерге әкем отырғызып қоймаймын деймін де. Рас қой. Негізінде деймін де, халық білсін, дұғаны тек қана жауап беретін Аллада ешкім дәнекер бола алмайды. Бәрекелді. Сосын ана кісіге айтып отырмын. Қызыңыз сізге бағалы ма, бағалы деймін де. Кейін сұраймын, сіз арақ ішесіз ба? Әкесі арақ ішеді екен. Темекі тартады да. Кейін айтып отырмын, қызыңды қаншалық жақсы көресің деп, жақсы көремін дейді. Енді сен қазір Аллаға бір уәделес деймін де, егер осыдан қызың жазылып кетсе, мен темекіні тастаймын, арақ ішпеймін. Бәрекелді. Айта мен қызың үшін әйелді қуанып жеді, жылап кетті жан жерде ше. Рас, бұл неге жақсы кісі, бірақ дейді осын қоймай жүр дейді. Мен айтамын, мен қызың үшін сен істей аласың ба деймін де, түсінесіз бе? Бұл айтқан халықты құдаймен жақындастыру керек те. Және бір мысал айтамын, жай ғана болған нәрсе, мен қазір досым алып келді осы жерге көлікпен. Мен қараңғыда көп жүре алмаймын да. Сосын тақырып қандай дейді, мен дұға тілек десем, осыдан айтайын сізге, 5 жыл бұрынғы оқиғаны айтып отырды маған. Мен ұмытып қаппын. Біз нұрмаракта оқып жатқан кезде, жатақханада тұрады ол жігіт басқа балалармен. Айына 5 мың теңге төлейді екен. Сосын беретін кезде ақша жоқ. Не болған оқиға, өтірік айтсам мен қияметте жауап берді ғой. Сосын жаңа жігіт айтады, мен дейді түнде екі рақат намаз оқимын дейді. Жаңа тахажжуд деген намаз бар арнайы. Түннің үштен бір бөлігін тұрасыз, басқа енді тақырбасын айтылар. Сосын бүйтіп айттым, дейді, Раббым маған бір 5 мың теңге берші деп айттым дейді, 3-4 күн ішінде. Анық деталь айтып отыр жаңағы. Сосын айттым дейді, егер берсең мен 3 күн ораза ұстайын деп. Ертеңіне мен оған звондаттым да, жаңа телефонмен, ұмытып қаппын. Осылай бір кісілер жаңа көмек бер кетіп еді, шәкірттерге деп. Сон кеп, сол 5 мың теңге тура айтқан сомасы да жаңа, сол қолына ұстатып, сонда шүкір етіп көрдіңіз бе? Яғни дұға қабыл болады да. Бәрекелді. Алла разы болсын. Бізге алғаш хабарласқан телекөріміміз бар екен. Қабылдап жіберейік. Ассалаумағалейкум. Эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Мен Тараз қаласынан Қасымхан деген бауырымыз болам. Бәрекелді. Маған андай сұрақ жайлы мазалап жүреді. Бес уақыт намаз болмаса да, дұғамды оқып, дәретін таза күнделікті дәрет алып, сол жүре берген рас па? Бірақ та ойымда бар. Бәрекелді. Ол дедім, бес уақытта намаз. Бірақ та дан қазіргі жағдайда мен сондай болып жүрмін де, істеген тілегім оңынан басуға тырысып жүрдім әр кезде. Дұғаларды күнделікті жаттап оқып, өзімнің шамам жеткеніне қарай. Бәрекелді, түсінікті. Алғашқы қадамды бастапты. Иә, дұғаларға ниеті бар. Иә, қандай жауап береміз? Иә. Бұл мәселеге байланысты былай деп жауап беруге болады жалпы. Намаз деген ұғым бізде, намаз деген түсінік араб тілінде ас-сала деп аталады. Оның мағынасы, аудармасы дұға деген мағына білдіреді, тілек тілеу деген мағына білдіреді. Яғни намаз ол құлдың Раббысымен байланысы, тікелей байланысы. Яғни Алла Тағаламен біздің байланысымыз осы намаз арқылы, дәрет алу арқылы, дұға тілек жасау арқылы жүзеге асады. Сондықтан жалпы өздеріңіз жақсы білесіздер. Жалпы ислам дінінің өзі бес тіректен, бес негізден тұрады ғой. Соның біріншісі Алладан басқа тәңір жоқ, Мұхаммед оның құлы әрі елшісі деп иман келтіргеннен кейін намаз оқу парыз болып табылады. Ол исламның бес парызы дейміз, бес шарты деп айтамыз.
Яғни намаз оқу әрбір ақылды, әрбір жаңағы балиғат жасына толған ақыл есі дұрыс ер бала мен қыз балаға парыз болып табылады. Ал енді біздер жаңадан намаз бастаған кісілерге айтамыз, сіз бірден бес уақыт намазды оқу қиындық туындатса, қиналсаңыз, ауыр келсе, онда бір уақыттан бастап оқуға болады, мысалы таң намазынан бастап оқыңыз. Өзіңіз дағдыланып соған бойыңызды үйренгенше. Өйткені дін жеңіл. Пайғамбарымыз салам айтады: "Яссиру уа ла туассиру". Дінді жеңілдетіңдер, ауырлатпаңдар, қашырмаңдар, сүйіншіліңдер дейді. Бұл дін сондай махаббат діні, бұл дін сондай мейірімділік діні, бауырмашылық дін, жеңіл дін. Құранда Алла тағала айтады: "Ла юкаллифуллаху нафсан илля усаха". Алла тағала бір адамға көтер алмайтын жүкті міндеттемейді, жүктемейді дейді. Сондықтан біз жаңағы дұға тілеуге, намаз оқуға әлбетте шамамыз жетеді, тек сол ішіміздегі өзіміз жаңағы жігер дейміз ғой, қайрат адамда бойында сол жаңағы ниет болса баста, Алла тағала ниетіңізге қарай сол жаңағы намаз бастауды, намазға жығылуды Алла тағала оңайлатады, жеңілдетеді әлбетте. Сондықтан иншалла бес уақыт басында жығылмасаңыз да бір уақыттан болсын бастасаңыз, иншалла Алла қаласа болашақта керек ол парыз. Бес уақытқа толтырып алса болады. Қоса кетсін. Көп халықтың қателесетіні, адам намаз оқумен бір байып іс алдыға жүріп кетпейді. Демесе намазды оқымаумен де басқа нәрсе болмайды да. Өйткені қанша дінге қарсы адамдар бар, пайғамбар саласын тілегіп жатқан адамдар бар да, бірақ олардың шаруасы Алла басып жатыр. Яғни Алла тағала бір адамға белгілі бір ғұмыр береді, 70 жыл ма, ол 70-ін жасайды, белгілі бір рызық береді, көп сомен шатыстырады да, салыстырады. Жоқ, Алланың ол кесіп қойған амалын өзгертпейді. Осы оқисыз оқымайсыз, ол жерде ештеңе өзгермейді. Бір мысал айтайын халыққа, көбісі жүрегім таза деген несін айтады да, бірақ намаз оқымасам бола ма деген сияқты. Мысалы, сіз бір жерде жұмыс істейсіз, жаңа бір фирма бір нәрсе дейік, сағат 8-де басталады, кешкі 6-да қайтасыз. Кейін сіз бастыққа айтсаңыз, мен негізі ниетім таза, осы фирма үшін дұға қыламын, бірақ жұмысқа келмей жүрсем бола ма деп еркелеп айлық. Сосын айдың аяғында айдалған жаңа сізге айналайын, демала ғой дейді ғой, дұрыс па, енді қайта ғой дейді де. Сол сияқты ол бір ақталу екен. Егер бұл жігіт басқа халық болсын, мына ислам тарихын білсе, білесіздер, намаз қалай қашан парыз болды, ол миғраж түні арнайы пайғамбар саламды жаңағы өзінің құдіретімен Алла тағала көкке көтеріп тікелей парыз болған, басында 50 рәкат парыз болған да. Білесіздер оны. Кейін беске түсті. Бұл жерде хикметіне сол елдің сауабы қалды ғой. Яғни үнемі Алла тағаланы еске алып тұр деген мақсатта. Түсінесіз бе? Есіңнен кетпесін ол нәрсе. Сол бес уақыт сол бізді жинақтайды екен ғой, түсінесіз бе? Адамдарды жаңағы Алланың күніне бес еске алып тұрасың. Тамаша, Алла береке берсін. Яғни бұл кісі жаңағы Алла арманын орындау үшін алдымен бұл Алланың айтқанын орындау керек деген мәселе ғой. Тағы бір хабарласқан телекөрерміз бар екен, қабылдап жіберейік, бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Ассалаумағалейкум, эфирде тыңдап тұрмыз. Енді мына кісілерге қоятын сұрағым бар еді, мен Шымкент қаласынан. Бәрекелді, бәрекелді. Мына дұға туралы тақырып болатыр ғой, мен соған қояйын деп едім. Мына күйеуім арақ ішеді, соны мен дұға етемін. Я Алла, дұға тәубасына келетіндерден болса тәубасына келтіре көр, тәубасына келмейтіндерден болса бізден аулақ ете көр деп дұға етемін. Сол дұғам дұрыс па, дұрыс емес па? Бәрекелді, түсінікті болды. Енді тақырып арақ тақырды, басқа жерде кішкене кеңірек айта кетейін. Мына ислам таза дін ғой негізінде. Мына қарапайым дәрет алу үшін мына судың шарттары бар да, оның иісі, түсі, дәмі өзгермеу керек те. Басқаша болса ол жарамай қалады дәретке. Жай дәрет ішу емес жай. Иә. Сонда Абу Ханипа, Алла разы болсын, андай несі бар. Егер дейді бір адам арақ ішкен күйді, суды ішкен болса, сол аралықта ешқандай не жоқ. Ол суды нәжіс болып қалды дейді. Қараңызда. Тура дейді, негізі пайғамбар мысыққа рұқсат берді ғой жүруге. Бірақ тышқан жеген сәтте сол үзіліссіз тағы ол су ішкен болса, сол жарамай нәжіс болып қалады да. Бұл жерде не істеп жатырмыз? Яғни бұл арақ деген нәжіс нәрсе, түсінесіз, ол арам нәрсе де ол. Өте лас. Өте лас нәрсе. Енді өйткені меншікі өте көп адам келеді. Осы именно осы немен проблема көп келеді да. Жолдасым ішіп кетті, ұлым ішіп кетті. Халық қазір көріп отыр да, кішкене ойнасын деп айтып жатырмын ғой. Ол неден болып отыр да ол? Өйткені біз бала дүниеге келген кезде не істейміз? Жаңағы арақпен жуамыз. Арақпен шығарып аламыз. Мектепке барады арақпен. 11 бітіреді арақ, миллион арақпен сөйтіп қанша жыл арақпен жаңағы көрсетіп суардық, кейін нәтижесін көреміз де. Одан аздай не істейміз? Жаңағы сол нәжісті ұсақтап тілек айтамыз да.
ол тілек әлбетте қабыл болмайды, керісінше болады да, түсінесіз бе? Негізінен оның орнына зәмзәм суы тұру керек, негізі қасиетті, соны ұстап тілек айтуға болады да. Бір оқиғаны айтып өтті имам жігіт. Бір әйел адамның жаңағы 5-6 қызы болған екен де, күйеуі арақ ішеді екен, ұл тумайсың деп. Жаңа осы оқиға ғой, арақ іше береді, ұрып соғады. Бұрынғы білесіздер, аналарымызды сондай тәрбиелеген. Қазіргі кезде енді қыздарды қанша бәрін күтіп отырса да, бүкіл нәрсесін жағдайын жасап берсе де, жаңа стерлемаш басқасын кетуге дайын тұрады да. А бұрынғы тәрбие қандай болған? Барған жеріңді қаласын шыдайсың. Аналарымыз. Айтып бір еркекті адам қылады да олар. Сосын жаңа әйел адам не істейді? Үстіп мен бір келген нәрсені шешіңіз дейді ғой. Мешітке келеді, имамнан сұрайды, имам айтады. Бұның шешімі шариғатта бар. Аллаһ тастамайды дейді жаңа. Ең басында маңдайын сәждеге қойыңыз. 5 уақытқа жығылыңыз. Одан кейін тахажжүдтегі намаз бар дейді жаңа. Түннің 3-тен 1 бөлігінде таң намазына жақын уақытта. Таң жақын уақытта. Ең тілек қабыл болатын уақыт. Ол сізге фарз емес. Елдің бәрі ұйықтап жатады. Арнайы Раббың үшін тұрасың да, қараңыз да міне. Ихлас керемет болу керек. Дәретінді алып дұға тілейсің дейді де. Күйеуіңе дұға тілеңіз деген Алла хидаят берсін. Сол жаңағы анамыз не істейді? Түнде тұрады екен. Сол. Енді қараңыз да, ол керек болып тұрғанша Алла ғана оны құтқарады да. Қанша ектірген, барған жауап болмаған. Жоқ. Сосын тахажжүдке тұрады. Ана есбілхан қыздарын оятады. Мен айтады, қыз әкелерің үшін дұға тілеймін, сендер әмин деп тұрыңдар дейді. Сөйтіп 8 жыл ол кісі не істеген ғой. 8 жылдан барып күйеуі өзі бүкіл несін қайтып тастап өзгеріп келген ғой. Қандай шыдам, қандай уақыт көрдіңіз бе? Сондықтан ешала дұған тек қана жақсы нәрсе сұрау керек. Бәрекелді, тамаша. Енді мынандай сұрақ қой, Нұреке. Елдің арасында ең қатты қозып тұрған тақырып, бейтет соңғы кездерде бизнесім жүрмей қалды, жолым жабылып қалды дейді да, Аллаға жалбарудың орнына мысалға қарызды құтыла алмай жүрген адамдар бар, несиеге кіріп кеткен. Мысалы сол адамдар Аллаға жалбарынып дұға қылудың орнына, сол Алланың мейірімін есігін қағудың орнына балшы құшынаштарға барып жолаштырғысы келеді. Әлгі нумерология деген шықты қазір, қайса бір сандарға өмірін бейімдеп сөйтіп өмір сүргісі келеді адамдар. Мен осындай адамдарға қандай ақыл кеңес айтамыз? Және сіздерге өтініш, осы жаңа осы сұрақтың соңында айтатын бір қарыздан құтқаратын бір дұғалар болса, артынан бірден халыққа үйретіп кетсек. Енді осы кездесуге орай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламның немере інісі Абдулла ибн Аббасқа айтқан керемет өсиеті бар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам Абдулла ибн Аббас жас бала болады. Соң пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам екеуі түйенің үстіне мінгесіп жолда келе жатады. Сонда пайғамбарымыз айтады: "О балақай, мен саған бір жақсы бір сөздер үйретейін" дейді. Тәрбиелік мәні бар. Сонда мына сөздерді үйретеді Абдулла ибн Аббасқа. "Ихфазиллаха йахфазук". Уа Абдулла, Алланы жадыңда сақта, есіңде сақта. Алланың көріп тұрғандығын, естіп тұрғандығын, бақылап тұрғандығын, Алланың әрқашан әмірлерін, бұйрықтарын орында, тыйған нәрселерінен тыйыл деген мағынада. Сонда Алла сені сақтайды дейді. Қиыншылыққа тап болған кезде сен, яғни 5 уақыт намазыңызды оқып жүрген болсаңыз, Рамазан айында оразаңызды ұстап жүрген болсаңыз, кедей кепшікке, мұқтаж жандарға садақаңызды, зекетіңізді беріп жүрген болсаңыз, қажылығыңызға барған болсаңыз, ата-анаңызды сыйлап жүрген болсаңыз, туған туысты қарым-қатынасыңызды үзбеген болсаңыз, әрқашан жақсылықтың, ізгіліктің үстінде болсаңыз, Алла Тағала сізді міндетті түрде не қылады екен? Қиыншылықтан шығарады иншаллах. Өйткені Алла Тағала Құранда айтады: "Инна Аллаха юхиббул мухсинин, инна Аллаха маал-лазина таққау валлазина" Инна Аллаха маал-лазина таққау валлазина, жаңа Құранда Алла Тағала сондай не тақуалармен және ізгілік жақсылық жасаушылармен бірге дейді. Яғни Алланың жәрдемі, Алланың көмегі сондай ізгі жандармен бірге. Яғни сіз бен біз сондай бір қиыншылық сәтте, қиыншылыққа бір сондай бір тап болған кезде Алла Тағала міндетті түрде не істейді екен, шығарады екен. Сонда өсиетін жалғастырып пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам Абдуллаға былай дейді: ва иза саалта фасалилла. Бір нәрсе сұрағың келсе, адамдардан қол жайып сұрама дейді. Алладан сұра дейді. Пайғамбарымыз айтады ғой, аяқ киімінің бауы болса да Алладан сұраңдар дейді. Күре тамырынан жақын. Құлдың Раббысына ең жақын уақытысы сәждедегі уақытысы дейді. Қараңыз. Яғни сіз бен біз Алладан ғана сұрауымыз керек. Өйткені Алла сіз бен бізді жаратты, бізге өмір берді. Алла Тағала сансыз нығметтерге бөледі. Ненің бізге жақсы, ненің жаман екенін, ненің қайырлы, ненің жаман екенін Алла Тағала жақсы біледі. Сондықтан біз Алладан сұрауымыз керек. Өсиетін жалғастырып пайғамбарымыз айтады: "Уа иза саанта фастаин биллах". Қараңыз, керемет өсиет. Яғни жәрдем, көмек сұрағың келсе, адамдарға телефон соғып немесе жаңа хабарласып
біреуді көмекке шақырма дейді. Бірінші бірден Алланың есігін қақ дейді, дәрет алдағы не қыл дейді? Жаңа Алланың есігін қақ дейді. Сахабалар айтады, пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламды бір ой мазалағанда дейді, бірден дәрет алып намазға тұратын еді дейді. Қараңызшы, яғни Алла Тағаламен әрқашан байланысын үзбейтін болған. Әрқашан байланысын үзбейтін болған. Пайғамбар саллаллаху алейхи сондай намазды, құлшылықты жалпы ерекше жақсы көрген пайғамбар саллаллаху алейхи ассалам. Намаз менің көзімнің қарашығы етілді дейді пайғамбар саллаллаху алейхи ассалам айтады. Сондықтан сізбен біз Алла Тағаламен байланысымызды үзбейтін болсақ, жақсылықта, рахат өмірде осындай молшылықта Алланы есімізден шығармай, Алланы әрқашан зікір етіп құлшылықта болатын болсақ, Алла Тағала міндетті түрде сізбен бізді сол не қиыншылықтан, таршылықтан, кедейліктен барша жаңағы жаманшылық атаулыдан сақтайды, қорғайды екен иншалла. Сосын өсиетін пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам жалғастырып айтады. Бір қауым жиналып дейді, бір топ адамдар жиналып саған пайда келтіруді қаласа, Алла қаламайынша саған пайда келтіре алмайды дейді. Қараңыз. Бір қауым жиналып саған зиян келтіруді қаласа, әлбетте Алла Тағала қаламайынша саған зиян тигізе алмайды дейді. Өйткені қалам не қылды? Көтерілді, парақтар кеуіп кетті дейді. Сондықтан да құрметті тыңдарман, құрметті көрермендер, жалпы біз мұсылман болғаннан кейін, бір Аллаға иман келтіргеннен кейін біз тек қана Аллаға ғана құлшылық етіп, сол Алладан ғана мұң мұқтажымызды, қажетімізді не қылуымыз керек, сұрауымыз керек. Бәрекелді, тамаша. Енді жаңа айтып кететін мәселе, мысалға адамдардың бір қажетті нәрселері болады ғой, бір мысалға жаңа көлігін бере тұршы деген сияқты, ондай мәселені адамдардан сұраймыз да, бірақ жолыңды ашу деген сияқты жаңағы құдіретті адамдардың қолынан келмейтін нәрселер бар ғой. Осындай нәрсені тек қана Алладан сұрауымыз керек екен ғой. Сөзіңізден қорытып атқан ғой. Сосын жаңа артынан мынандай бір керемет дұғаны қосып жіберейік. Пайғамбарымыз сосын айтқан екен, Алла Тағала маған халал еткен нәрсені жеткілікті ет. Харамыңнан сақта, сондай-ақ өзіңнен басқа ешкімге мұқтаж етпе деген дұғаны кім айтатын болса дейді. Оның қарызы таудай болса да Алла Тағала өтейді дейді оны. Дұғалыға дұға қылып. Ал енді Реке, енді келесі сұрақ сізде. Жаңа айтып жатырмыз ғой, Алладан сұрау керек. Бақсы, балшы, құшнашқа жаңағы сұрамауымыз керек. Олар жолда шаямай, тағдырға иелік етпейді. Тағдырдың иесі Алла болғандықтан, ризықтың иесі Алла болғандықтан, Алла ғана жолда шаяды, бұлар ашпайды деп жатырмыз ғой, нумерология басқа да. Енді осы тұста мынандай нәрсе. Алладан өзге нәрседен тілеу біз қауіпті деп айтамыз ғой, мысалы. Қаншалықты қауіпті осы? Мысалға, адам қандай нәрсеге орынуы мүмкін осы нәрсені істесе, мысалға. Енді Құран біздің кітап қой. Елбасымыздың әдемі сөзі бар ғой, жаңа тегіміз түрік, діліміз ислам, кітабымыз Құран деп айтады. Яғни ол хақ кітап. Кейде халық қайта, мен Алла бізге иман бергеннен кейін олар ойласын деп айтамын, осы қанша ғасыр өтті деймін, Құран түскенде 15 ғасыр өтті ғой. Осы уақытқа дейін осы Құранда қате бар деген нәрсені естідіңдер ме деймін де? Жоқ дейді. Қанша дін дұшпандары бар. Одан бөлек бір үйлер өртенсе Құран аман қалады. Оны ешін айтып отырмын. Құран Алланың сөзі. Сонда Алла бізге Құранда айтады. Мен дейді қалаған адамы барлық күнәні кешіремін, бірақ өзіме серік қосқан күнәні кешірмеймін деген. Қарапайым мысал, сіздің балаңыз көршінің әке десе ашуланасыз ба? Әлбетте ашуланасыз. Бәрекелді. Енді қараңызшы, бағана маған бір жігіт келіп отыр. Аға, 4 жыл болды дейді үйленгеніме. Яғни сәби көтере алмайтырмыз дейді. Айттым, байынсаға барыңдар, бардық дейді. Сосын енді ана тексергенде оның 60% несі, оның ұрпағы өлі екен де. Өлі. Алла Тағала сонда уақиға жазып айтады ғой. Сол жаңағы дейді ана енді байтын ұрықты кім жаратады, мен бе, сен бе дейді қараңызшы. Алла Тағала кішкентай нәрсемізге ойландырып отыр да. Өте ой тастап отыр. Көбіміз ойлаймыз, жоқ, Алланың қалауымен болды ғой. Қанша адам сәби сүйлемей жатыр да, көрдіңіз бе? Осы уақыт не істеп тұр? Яғни Алла Тағаланың хақына біреуді қосу, ол өте ауыр күнә. Тәубенің есігі ашық қазір. Дәл қазір өзгерсең, Алла не деді Құранда? Енді өзгеретін болсаңдар дейді, онда бүкіл бұрынғы жамандықтарыңды жақсылыққа ауыстырып жібереді. Адамды Алла қала Рахман Рахим дейді. Енді бір нәрсе қоса кетейінші. Халық көріп отыр ғой, көп мағлұмат кетіп жатыр. Бір дұғаның қабыл болуы. Хасан Басри деген үлкен алып ғалым өткен табиғин, Алла разы болсын. Сол кісі бір осындай мәжілісте отырған кезде адамдар келіп сұрайды дейді, мешітте. Бізде жаңбыр жаумай кетті, не істейміз дейді де, Алладан кешірім тілеңдер дейді. Кетіп қалады. Кейін біреу келеді де, ғалым көп болып берілгенін сүйе алмай жүрмін дейді, Алладан кешірім тіле дейді. Кешірім, шынайы. Үшінші біреу айтады, мен кедеймін дейді, Алладан кешірім тіле дейді.
сон шәкірттер айтады ба, ұстаз сізге үш түрлі сұрақ қойылды, үшеуіне де кешірім сұрады дейміз. Нешін дегенде жаңа Нұх сүресінде аяттар келтіреді, расын айт дейді, кімдегім Алладан жаңа кешірім жарлық алдырса, Алла тағала көктен нөсерлеген жаңбыр жаудырады дейді. Және мал дүние мен перзентпен қолдайды дейді. Одан кейін бау-бақша өзіндер береді деген. Бұл нәрсе не айтып отырмын? Қазір ол жігіт көріп отырса, өзін таниды, атын айтпай қояйын. Маған бір досымыз звондайды енді, араласатын. Бұл сана заказбен жұмыс істейді енді. Сосын біраз уақыт заказ келмей қалған. Үйдің жаңа асыраушысы айтады, реке осылай жағдай қиындап кетті. Қаражат жағы тапшы болып отыр еді. Не істесем болды? Мен айттым, "Истиғфар, яғни Алладан кешірім көбейтер." Әсіресе таң намазынан кейін жатар кезде. Сол жігіт маған екі аптаны звондайды ғой. Әлі қазір жұмыс істеп отыр ол кісі. Бүйтеді, "Алла разы болсын, мен истиғфар маза екен ғой, кешірім" дейді де. Соны айтқаннан бастап бір аптаны маған заказ келді дейді талғардан. Бұл біраз ұзақ уақыт шешілді болды. Қарап қойым, нәрсе Алладан кешірім тілей білейік біз. Алла бізге береді. Бәрекелді, бәрекелді. Оны қараңыз, осы кезде біз не істейміз? Тағдырымызды әкелеміз имамға, болмаса балжыға тапсырасың да. Сен өз тағдырың ғой, өзің тілің ғой, өзің өмірің ол. Бәрекелді. Анау егер мықты адам болса, балжы дегенде онда сіз отырған жерін көрсең, лас бір жерде отырады да жай. Ол сондай крутой бірдеңе болса, мықты болса дегенде бір офисте отырмаймын дегенде қарапайым мысал да ол. Көрдіңіз адам Құдай талада жаурап отырады. Алда жаурап отырады. Берген мыжық-мыжық екі жерде разы отырады да ол. Ойлап қарасаң дегенде адам ақыл жүгітсін. Енді осы жерде Нұреке біздің кезегімізге келіп қалған екен. Арман тілектердің орындалатын арнайы уақыты, орны деген мәселелерді тізбектеп шықсақ. Қандай уақыттар бар мысалы? Енді жалпы арман тілектердің, жалпы дұға тілектердің қабыл болатын уақыттары, арнайы мекендері бар. Ол шариғатымызда арнайы бекітілген. Ол мысалы жаңа дұға тілектердің қабыл болатын уақыты, мысалы таң намазы уақыты айтады, уақытын айтады. Сәресі уақыты дейміз мысалы. Таң намазы уақытында көп Алладан кешірім сұраған абзал. Өйткені Алла Тағала Құранда біз жаңа жоғарыда айтқанымыздай, "Ва бил асхарихум йастағфирун." Мұсылмандардың сипатынан олар көп Алладан кешірім сұрайды. Күнәларына, қателіктеріне, өздері үшін, ата-аналары үшін, барша мүмін мұсылмандар үшін кешірім сұрайды дейді. Қараңыз. "Ва бил асхарихум йастағфирун" дейді. Иә. Және де дұғаның қабыл болатын уақыттарының бірі, біз мысалы Рамазан айында, қасиетті Рамазан айында таңның атысынан кештің батысына дейін тек Алланың разылығын көздеп, күнә атаулыдан, барша жаманшылық атаулыдан, ішіп жеуден тыйылып ораза тұтамыз. Сол жаңағы ауыз ашар кездегі сәт. Сол кезде дұға тілесек, иншалла қайтарылмайды. Бәрекелді. Иншалла. Және де түннің үштен бір бөлігінде, жылдың басқа бөлігінде нәпіл ораза ұстаған адамға да сондай мүмкіндік беріледі жар. Әрине беріледі. Әрине беріледі. Нәпіл мысалы дүйсенбі, бейсенбі күні ұстаған ұстасақ, және әр айдың ортасында мысалы 14, 15, 16 күндер ораза ұстап, сол ауыз ашар уақытында Алладан дұға тілесек, әлбетте Алла тағала міндетті түрде дұға тілегімізді иншалла қабыл етеді. Және де түннің үштен бірі уақыт дейміз, тахажжуд намазы дейміз, түнгі намаз, сол уақытта Құранның арнайы аяттарын оқып, мағынасын түсініп, жаңағы мағыналарын ой жүгіртіп, сол жаңағы тахажжуд екі рәкат намаз оқиды ма, төрт рәкат намаз оқиды ма, сол намаздың соңында дұға тілесе иншалла қабыл болады. Әр парыз намазының соңында қабыл болады иншалла. Тек шын ықыласпен сұралу керек. Рия деген нәрсе араласпау керек. Адамдар көрсін, білсін, айтсын деген нәрсе араласпау керек. Шын ықыласпен орындалса әлбетте. Және қасиетті мекендер бар. Қасиетті мекендер олар білесіздер, мұсылмандар үшін сондай қастерлі қасиетті мекендердің бірі ол сонау Адам ата алейхиссаламнан бері осы қиямет қайымға дейін қасиетті болып табылатын ол Мекке қаласы, білесіздер. Мекке қаласында дұға қабыл иншалла. Алла тағала дұға үлкен Құранда "Уәхазал баладил амин" бұл қауіпсіз қаламен Алла тағала не ант етемін деп айтқан. Иә. Сондықтан иншалла сондай қасиетті мекендерде Алла тағала баршамызға қажылыққа баруды, умра жасауды баршамызға нәсіп етсін иншалла. Сонда пайғамбарымыздың мешітінде пайғамбарымызға салауат айтып, сол жерде дұға тілеуді Алла тағала баршамызға нәсіп етсін. Осындай қасиетті мекендер бар. Мешітте, Алланың үйі. Иншалла осындай мекендерде арнайы бір уақыттарда дұға тілейтін болсақ, басты шарт сол шын ықыласпен жасаңыз. Және арнайы Құранда келген Құранда келген арнайы дұғалар бар. Мысалы, мынандай дұға бар: "Роббана атина фид-дунья хасана ва фил-ахирати хасана ва қина азабан-нар." Раббымыз Алла, бізге осы дүниеде жақсылық бере көр, және ахиретте жақсылық бере көр, бізді тозақ отыңнан сақтай көр деп тілеңіз дейді. Енді осы дұғаны көп айтайық құрметті жамағат. Және мен жоғарыда айтып өттім бағана Ибраһим пайғамбардың, Ибраһим алейхиссаламның жасаған дұғасы: "Роббана ғфирли" — Раббым Алла менің күнәмді кешірші, "Уәли уәли дайя" — ата анамның күнәларын кешірші. Сіз бен біздің ата анамыз бар, біреуіміздің ата анамыз қасымызда.
Алла өмір жастарын ұзақ етсін. Ал кейбіріміздің атанамыз о дүниелік болды ахиретте. Сол кісілердің алдында біздің борышымыз дұға тілеу. Иә. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқан екен, бір құлдың дейді, бір кісінің, бір адамның дәрежесі жәннатта көтеріледі дейді. Сол кезде жаңағы әлгі кісі таңғалады екен. О Алла Тағала, мына дәреже, мына қайдан келді маған деген кезде сенің пәлінше деген ұрпағың, балаң сен үшін дұға тіледі. Сол себептен Алла Тағала сенің дәрежеңді көтер. Жақсы. Дәрежең осы жәннатта көтеріліп жатыр дейді. Қараңыз, яғни дұғаның қабыл болуы. Яғни сол ұрпағы, ол кісінің салиқалы ұрпағы шын ықыласымен дұға тілеген себепті Алла Тағала ол кісінің дұғасын қабыл. Әреке, енді бұл кісіні жалғастырып, уақытымыз өте аз қалды. Күнде 5 уақыт азан шақырылады ғой. Әсіресе азаннан кейін аспан есіктері ашылады дейді де, осы азаннан кейін дұға қайталамайды деген бір қысқа оқиған қыстыра кетсем, бір әдемі оқыдым да. Мешіттің жанында бір отбасы тұрады екен, жаңағы жолдасы бар, кішкентай қыздары бар, сосын әйелі бар. Біраз уақыт әйелі көтере алмай жүр екен де. Сосын әр азаннан кейін әкесі күбірлеп дұға қылады екен. Сосын қызы сұрайды ғой енді, әке не істеп жатсың дейді де, дұға қылып жатырмын дейді де, азаннан кейін қайталамайды деген. Дейді де, бала ұядан не көрсе ұшқан соны іледі дейді ғой. Сөйтіп жаңағы қыздар дұға тілей бастайды. Не тілейді бастайды, сіңілі сұрайды екен де. Сосын бір күні анасына айтады да, анасы не істеп жүрсің десе, әкем үйреткен азаннан дұға қабыл болады, Алла Тағала айтты, мен сіңілі сұрап жүрмін дейді де. Сосын айтады, енді қыз ғой, анасы күледі де, негізі бір ұл, бұл бауырда саған керек қой дейді де. Және кішкентай қыз бүйтіп сұрай бастайды. Алла Тағала маған бір сіңілі, анама бір бала берші дейді де, ұл. Сөйтіп сәбидің тілегі қабыл болады. Десе періште теңіз қазақтары. Азаннан кейін шарттар орындалып отыр, жаңағы анасы жүкті болады. Сосын роддомға барып, кейін босанады ғой. Әкесі қазына айтып отыр да, қызым сенің енді бір сіңілің бір бауырың болды дейді, егіз тапқан ғой. Таңқалмайды, мен білемін дейді. Қалай десе, сен өзіңіз айттың ғой, дұғаң қабыл болды. Мен сұрағанмын, Алладан айтты, маған бір сіңілі, анама бір бала бер деп дейді. Көрдіңіз бе? Арнайы. Енді бір күні сынақтағы адам дұғасы қабыл болады. Егер де бір адам қиыншылыққа ұшыраған. Бірінші Құранды әлі келтірейін. Күні Әсия анамызды сауатты адамдар түсінеді оны. Фераун дарғасайдан асынып отқан кезде келіп, ол кісіні дейді, Алладан жәннатын шешіп алады да, Раббым маған жәннаттан сарай берші деп. Осыдан біз не шығарамыз, енді өзімізге пайда нәрсе шығарамыз. Адам қатты бір ауруға ұшыраған кезде, не болмаса бір туысқаның болса, мүгедек туғаннан көз көрмейтін, солар сабыр етіп жүрсе, соның дұғасы қабыл болады екен. Соның бар дұғасын алсаң, әлбетте қайтарылмайды. Алла, көрдіңіз бе? Сондықтан қиыншылықтағы адамға негізі біз мүсіркеп қараймыз ғой, шын мәнінде олардың дұғасына мұқтажбыз. Кімнің үйінде сондай адамдар болса, жарым жан басқа, олардың берекеті сол жерде төніп тұрады. Олардың бір ауыз қабыл болады, ризық келеді және олардың дұғасы қабыл болады, қайтарылмайды. Сондықтан сол адам дұғасына отырсақ, әсіресе жаңағы кімнің проблемасы шешілмей жүр, кімнің күйеуі ішіп кеткен, басқа қарыздан құтылмай жүр, сол адамның арнайы барып дұғасын алсаңыздар, иншалла оның дұғасы қабыл болады. Ешқандай күмән жоқ. Жаңа ықылас білдіріп отыр ғой жаңа апай, сол сияқты. Бәрекелді, тамаша. Бағдарламамыз өз мәресіне жетті, тақырып өте маңызды, дегенмен енді біраз көп нәрсе талқыланбай қалды сұрақтарымыз. Бәлкім бұл сұрақты әлі де жалғастырамыз. Сонымен қатар жаңа дұға тілектің қабыл болатын тағы да ата-ананың перзентке жасаған тілегі, сапарда жүрген адамның тілегі, әтеш шақырып атқан кездегі тілектер, бағана періштені көреді екен ғой бағанағы. Иә, зұлымдыққа ұшыраған, қиындыққа ұшыраған адамның тілегі қабыл болады дейді жаңағы. Сондықтан да бауырына жасаған дұғасы. Мысалға енді бауырының бүкіл нелерін біліп алып, оның сыртынан айтпай дұға жасап жүрсе, ол адамға періште саған осы он есе болсын деп енді өздеріңіз білесіздер. Тілейді дейді Алла. Ұтылмайды да адам. Ұтылмайды. Ал ана дұға қайтарылмайды жаңағы кісіге. Мысалы інің бар, қарындасың бар, сұраса Алла міндетті түрде беретін дұғалардан екен. Олай болатын болса, бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Алладан тілейік, құрметті телекөрермендер, Алла тіпті нәпсіміздің не деп сыбырлағанын естиді.